Армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер. Біздің ай ажарлы гүліңді керімсал кербес сұлу қыз келіншектеріміз. Қазақтың ең сұлу, ең ақылды, ең ибалы қыз келіншектеріне арналған сырласайық бағдарламасы бүгін тағы да өздеріңіз үшін қызмет етуге әзір. Бір сағат бойына біз бүгін сіздерменен ең керемет, қазіргі таңда актуалды болып жүрген тақырыпты қозғап отырмыз. Самооценкамды қалай көтеремін? Яғни өз-өзіме деген бағаны қалай түсіріп алмаймын? Өзімді құрметтеуді қалай үйренемін? Өзгеге қалай құрмет пен қарауды үйренем дегенде балама сөзі бар шығар. Бұл сұрақтардың барлығына біз өз тарапымыздан, мамандар өз тарапынан жауап қатып, ортақ мәмілеге келеміз деген ой менің біздің бағдарламамызға келіп отырған меймандармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Жалпы өзімнің жақсы көретін әнші әпкем Ұлжан Айнақұлова және сіздердің де екеніңізге еш шүбәм жоқ. Қош келдіңіз әпке. Қош көрдік. Тамаша. Өте сұлу, сіз көркемсіз, және де психолог Рауана Сағадиева. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Қош келдіңіздер. Көңілдеріңіз қалай, сұлу жандар? Керемет. Тамаша. Бәрекелді. Енді сіздер байқап отырсыздар. Бүгінгі таңда, қазіргі таңда мынау ақпарат өте көп. Интернет деген қазір қолжетімді бағада. Өзінің ойы қалыптасып үлгермеген. Өмірдің ашы түсін көп көріп қалған қыз келіншектер, өмірдің кейбір сауалдарын сауатсыз психолог коуч мамандардан көп алып кетті. Шатасқан үстіне одан сайын шатасып жатқан жағдай бар. Біз енді осы өзіміздің қыз келіншектерге арналған бағдарлама арқылы дұрыс мамандарды шақырып, оларды мазалаған сұрақтарға жауап беру. Сонымен самооценка дегеніміз не? Самооценка жалпы қазақша баламасы өзін-өзін бағалау дейді. Бірақ мағынасын жоғалтып алады, бәріміз білеміз. Самооценка деген негізі қайындай сөзден шыққан. Самоценность деген сөзден шыққан. Яғни өзінің құндылығын сезіну дейді. Жалпы өзінің іштей құндылығын сезіну бұл барлық адамдардың базовый потребность дейді, негізгі қажеттілік дейді. Сол қажеттілігіміз қанағаттанбайынша, біз еш қашан өмірден ләзат ала алмаймыз, дегенімізге жете алмаймыз, арман мақсатымызды айқындай алмаймыз, яғни өзімізге деген сенімділігіміз жоғалтамыз. Көріңіздер ма? Яғни самооценка деген, самоценность, яғни өзіңе деген сенімділікпенен құрмет және достоинство дейді, енді абырой деп аударылады. Бірақ достоинство деген жақсы, яғни сен ортада өзіңді қалай ұстауды, қарым-қатынаста қандай позицияда болуыңды, қандай сөз айтуды, не істеуді, соны білетін, өзінің шекарасын білетін границы, сондай адамды не дейді? Самодостаточный адам дейді. Сол кезде ғана, мысалға көп адамдар, сіз дұрыс айтып жатырсыз, қазіргі таңда 21-ші ғасыр жалпы ғаламтордың дамыған заманы, сараламай келіп жатқан ақпарат мың сан, миллион десек та болады, иә? Оның кері әсері неден? Жаңағы көп қазіргі таңда псевдопсихологтар, псевдокоучтар дейді, неге? Себебі олар батыстың, американың, басқа елдердің ғалымдарын алып келеттағы, біздің санамызға жат нәрселерді тек балама қазақша таза аударадтағы буквальный перевод дейді. Сөйтеттағы біздің миымызға құя береді. Көріңіздер ма? Ол біздің менталитетке жат тазын жатпайды ма? Одан біздің қызгеншектер шатасады. Біздің қызгеншектер шатаспақ түгілі басқа жолға кетіп қалып жатыр ғой. Сіз бағана дұрыс айттыңыз. Жинайым деген мен одан ары шашы береді. Көріңіздер ма? Сосын анау айтты, мынау айтты, яғни қағаз бәрін көтереді. Біреудің атағын біреулер мысалға өсіріп өтірік айтса да, оған сеніп, аңқау қазақ дейді ғой, біз сенгіш халықпыз. Өйткені біздің жүрегіміз таза, мейірімді халық болғандықтан. Өте сенгішпіз. Соны пайдаланады өкінішке орай, пайдаланып, өз деген мақсаттарына қолданады. Өйткені біз дұрыс қой, біз сенеміз ғой. Өйткені сіз мысалға жаныңыз таза болғандықтан адамға жамандық ойламайсыз. Дұрыс па? Сізден бір ақыл сұраса, шынайы берес ақыл кеңесіңіз, дұрыс па? Сосын біз де жалпы қарым-қатынасты қалай құрамыз, өзіміздің жан дүниеміздің призмасы арқылы. Егер жаның таза болса, сен ойлайсың, барлық адамдар сондай жан таза болады. Солай. Көріңіздер ма? Жаман ойлай алмайсың. Көріңіздер ма? Ол мүмкін емес олай ойлау дейсің. Сөйтеміздегі өзіміз тұзаққа түсіп қаламыз. Өзімізге өзіміз тұзақ түсіп,
Өзімізді өзіміз жем көріп. Өзімізге проблема не қылып, өзіміз қайғырып. Осырады, Ұлжан әпке, сіз не дейсіз? Адам өзін өзі қалай бағалап үйреніп керек. Енді мен соны балалық шақтан бастағым келеді. Өте дұрыс. Бала кезіңде сен қандай ортада өстің, қандай тәрбиеде болдың, әкешешің сені қалай тәрбиеледі, қалай өсірді сен, соған байланысты көбіне. Содан кейін мына қанмен келетін дүние бар, ген дейді ғой. Сонымен келетін де дүние бар, мінез болу керек. Адамда негізінде мінез болса, ол әр уақытта өзінің дегеніне жетеді. Бірақ енді өмір болғаннан кейін неше түрлі жаңағы жағдайлар болады, бір тойтарыстар болады, басыңдан да соғасың, мында да соғасың. Бірақ енді қанша таяқ жесең де жоқ, мен ары қарай мен өмір сүре аламын, мен ары қарай осыны алған мақсатымнан қайтпаймын, қайткен күнде де мен соған жетемін деп адам ұмтылса, өзіне өзі жаңағы өздеріңіз айтып отырған өзіңді өзің бағалап, өзіңе өзің сенімді болсаң, сонымен ары қарай сол бала кезден мінезден басталады, бала кезде қалыптасқан мінезден. Айтайын дегенім, сонда бала кезден қазір есіме түсіп отыр, мен өмірі атқа мінбеген қойшының қызы болдым да, сонда бір асау кере қарагер ат деген әкемнің аты болды. Әкпем Алматыдан интернаттан келіп мені күтпей, мен ойынға кеткем ғой, өріске малға кетіп қапты атқа мініп, мен ана жуасат жоқ, ана асау атқа мінемде мен әкпеме барам деп жанда. Сол кезде мен өзім ойлаймын, сонда бір 5-6 ғана жастамын, көп болса, асау атқа, асау атқа жылап отырып, әкеме бой бермей отырып асау атқа мініп, бір қырқаны асқаннан кейін міне, сонда ойлайым, қазір ойлайым да, сонда менде сол кезден бастап мінез қалыптасқан екен деп. Мен өзім ойлайым, сол енді бала кезден ақырын-ақырын қалыптаса беретін сияқты. Бәрекелді. Өмірде де солай ары қарай жаңағы біліміңмен, ортаңмен, санаң болса жаңағы көргеніңмен, кейде көргеніңді өзің басыңнан өткізбей, басқаға сенбейсің, өзің басыңнан өткеннен кейін ғана барып, осылай екен ғой деп өкініп барып, қайтадан жоқ, олай болмайды, былай болады деп өзіңді өзің қамшылап отырып, енді көп нәрсеге жетуге болады, өзіңді өзің бағалай отырып. Самооценка деп айтсақ, қазір енді бұл өзі қазіргі таңда мынау әлемдік бір неге айналып кеткен сөз, бір иә, сондай иә. Оны біз қазір өз өзіңді бағалау, өз өзіңді деп отырған кезде көп адам кейде түсінбей де қалуы мүмкін. Сондықтан айып етпеңіздер, біз мынау қазіргі қалыптасқан иә. Енді қараңызшы, осы біз қазір үстірт көп нәрсені кетуіміз мүмкін. Ең болмаса бір тармағын ашып айтып, біздің қазақ әйелінің өз өзіне деген құрметін оята алсақ, біздің бүгінгі бір сағаттық эфиріміздің босқа кетпегені болады. Самооценка түрлі болады екен, иә? Тағы да орысша деп айтсам, енді айып етпе, завышенный, заниженный, және адекватный. Осы үш тіркес бар, иә? Осыны қазақшалап та айтайық, және бұл кімде болады? Осындай самооценка түрлері болады. Жалпы енді мен жаңа Ұлжан әпкеміздің айтып кеткеніндей, бұрынғы заманда психологтар болмаған, бірақ дана адамдар болған. Даналығын тыңдай отырып, мен сіздерге ғылым тілінде айтайын. Жалпы самооценканың қайдан қалыптасуын ғылым үш түрлі фактор бойынша берілген. Біріншісі, бұл балалық шақтағы травмаларымыз. Біз бәріміз балалық шақтан келгенбіз. Оны да бөлуге болады. Балалық шақтағы травманы қалай алады? Бұл көптеген балаларға шектеу қойғандықтан. Анауда болмайды, мынауда болмайды. Ананы істеме, анда барма, ананы айтпа, шектен тыс шектеу қоямыз, запрет қоямыз. Балаға өздігінен, өзінің жаңағы әлеуетін дейді, потенциалын ашуға мүмкіндік бермейміз. Бұл жаңағы гипер опека дейді, яғни қорқамыз, ана бала бір нәрсеге не қылып қалады деп. Біз баланы жауап тастаймыз. Шектен тыс қамқорлық. Одан қала берсе, жаңағы ауыр сөздер сөйлейді, балағат сөйлейді, айқайлап даусын көтеріп ұрсады, ұрады балаларға. Одан қала берсе, қазақтың керемет нәрсесі. Ананың баласы жақсы, қараш, сен неге олай істемейсің, яғни салыстырады, көріңіздер ма? Ондай кезде баланы мен жаңа басында айтып кеттім,
біздің негізгі қажеттілік бұл бізді не істеу? Қабылдау. Яғни самооценканың түбінде тұрған нәрсе сен қалай барсың, солай өзіңді қабылдап үйрену. Балаға әй, әй деп түрткілей берсе, шектеу қоя берсе, ол өзін бір дәрменсіз, әлсіз, басқалардан кем, мен махаббатқа лайық емеспін деген үлкен өмірге бейімсіз адам өседі, көрдіңіздер ма? Бірінші фактор. Жаңағы баланың өскен кездегі самооценкасын төмен болуына әсер ететін. Екінші фактор. Өте маңызды, жаңа генетикалық деп айтып кетті, ғылыми түрде ол биологиялық дейді. Яғни, бір отбасыда екі бала болсын, екі баланың биологиялық тұрғыдан темпераменті типі мүлден басқа мінезі. Біреу орхидея сияқты, комнатный растение нәзік, сезімтал. Егер оған сен жамансын, сенің көзің анандай, сен мұндайсын, сен ол сынып қалады. Көрдіңіз ба? Яғни оның типіне қарай, жанның ерекшелігіне қарай оған басқаша қарым-қатынас жасау керек. Егер жақсы көретін, сыйлайтын, бағалайтын ата-ана болса. Екіншісі, ромашка сияқты, асфальттан да өсіп шығатын, мықты, өрмінезді деген сияқты қайратты болады. Яғни ешқандай біреудің кері ой-пікірі, реакциясы, немесе жаңағы сенімі оны не істейді? Не интересует дейді, ол любой кез келген ситуациядан жеңіп шығатта оның самооценкасы әр уақытта жоғары болады, көрдіңіздер ма? Бұл биологиялық тұрғыдан. Бес бала болса, бесеу бес түрлі болады. Сол ерекшелікке де мән беру керек. Үшінші фактор, бұл әрине өмір тәжірибесі. Яғни ортамыз. Өмірдің өзі ұлы ұстаз дейміз. Ортамыз біздің. 70% адамның қалыптасуына орта әсер етеді. WhatsApp желісіне, Instagram желісіне келген сұрақтарда бар екен. Жалпы мен өзім ойымдағы осы сұрақ, біз мұсылман әйеліміз ғой, қазақ әйеліміз. Қазақ әйелі қашанда именіп тұрған, иә? Ибалы болған, инабатты болған. Енді осы ибалық, имандылық, әдептілік деген, көркем мінезділік деген, осы қасиеттерменен самооценканы біз бір неге қояламыз ба? Екеуі екі ұғым емес пе? Қаншалықты мұны, мысалы сұрақ мынандай келіп тұр. Қайырлы күн дейді, тақырыпқа сұрағым, самооценканы көтерем деу тәкаппарлық емес пе? Мұсылман адам кішіпейіл болу керек қой дейді. Міні басынан тыңдады ма, тыңдамады ма, көріндер ма, самооценка деген бұл өзіңді қабылдау. Мен айттым ғой, түбінде жатқан. Қандай қалыптасын, сол қалпында қабылдау. Егер сен жамансың десе, сен соған сеніп қалсаң, сен самооценканың төмен екені. Міні қазір завышыны, занижыны, адекватны самооценка туралы да айтып кетемін. Яғни біреудің бір дестен саған айтқан сыны, мені көлік саған жараспайды десе, болт бітті, сен ауыстырып басқа көлік киіп алдың ба? Значит, сенің самооценкаң төмен. Өйткені сен автоматически ана адамның ойына сеніп қалдың. Значит, оның айтқан авторитет сен үшін, көрдіңіз ба? Яғни самооценка деген бұл өзіңді қабылдау. Мына көйлек маған жарасады, себебі ұнайды. Яғни ең бірінші айтар кеңесім, сіздер жан менен тәніңіздің қалауыңызға көңіл бөлсеңіздер, өзіңізді қабылдайсыздар. Өзіңізді тыңдаңыз дейсіз. Тыңдаңыз, қабылдаңыз. Жан тәніңіздің қалауын жасауға тырысыңыз. Шоколад жегім келдіңіз ба? Барып, ерінбей барып алып келіп жеңіз. Ертеңнен бастап ППға отырып, диетаға отырып, спортпен айналсам дедіңіз ба? Айналсыңыз. Бұл деген өзіңізге деген махаббаттың шынайы көрінісі. Келесі бұл өзіңе құрмет тұту. Сіз бағана керемет бір Мұхаммед ғалихи ассалам әңгімесі туралы айтып кеттіңіз. Сол жөнінде айтқым келіп отыр. Біз өзгеге құрметті керемет көрсетеміз. Сәлеметсіз бе, төрге отырыңыздар, қандай керемет, өтірік болса да комплименттерді айтып жүреміз, а бірақ өзімізге айна қараған кезде, мен ісіп кетіппін, түрім жаман екен деп көріңіздер ма? Яғни самооценканың төмендігі де осы. Біз өзімізге бір жылы сөзді айта алмаймыз, қолдау көрсете алмаймыз. Яғни қабылдау, құрметтеу, қолдау көрсету. Міне үш асыл нәрсе. Жанапке тағы да біраз сұрақтар бар екен, мен біразын сізге айтып кетсем, сіз өз ойыңызды, пікіріңізді білдірсеңіз, кейде болады дейді, сол кезде атанамды ойлайым дейді самооценка. Яғни, кейде атанамызға дұрыс құрмет көрсетпей жүрген сияқтымыз сондай кездер болады, сон айтқан шығар деп ойлайым. Басқаларға қарап өзімді төмен сезінемін, материалдық және моральдық жақтанды. Я болады, кейде қатты мұңайып, болашағым туралы алаңдайым дейді.
Ассаляму алейкум, алейкум ассалям. Адам жүрегі қаншалықты төзімді. Мысалы, сырттан келетін әр түрлі қадау-қадау сұрақтар. Өкпеңді жаралайды, бауырыңды жаралайды, жүрегіңді жаралайды. Ең соңында өлімші бір күйге жетеді ғой анадай. Моральды тұрда адам өзін өлтіріп тастайды, е? Соны айтқан болар деп ойлаймын. Ата-анамның сенімін ақтай алам ба деп уайымдаймын дейді. Көбіне ата-ана хақында екен, енді бұл өте жөнді сұрақтар деп ойлаймын. Сіз қалай ойлайсыз? Жалпы сіздің балаңыз осы жайында, сіздің көңіліңізден шығам деп, сіздің разылыңызды алам деп, сондай бір сұрақтар қойған кез болды ма ана мен қыз арасында дегендей? Енді ана мен қыздың арасындағы сырласу, енді мен екінің бірінің ананың мойнындағы нәрсе ғой енді, болатын нәрсе. Енді кейде бір жаңағы естіп жатам, құрбыларымнан болсын, қызымның құрбыларымнан болсын, аналарымен деп мен қызыммен сырласқандай сырласа алмаймыз. Қандай енді кезінде қызымның құрбылары айтатын, екеміз, қызымыз екеміз құрбылар сияқты отырып, әңгімелесіп, бір-бірімізге сырымызды айта беретінбіз. Бірақ енді бәрін емес, әркімнің өзінің сыры бар ғой, айтылмайтын. Айта, енді қызым не дерім білмеймін, енді өзімнің әкешелеріме келетін болса, мен екі тәрбиеде болдым да, жаңағы сіз айтып отырған бала кездегі бір травма дейміз. Травма дедіңіз ғой, сондай травма менде де болды. Мені асырап алған травма болды. Сол маған ең үлкен не болды, бір жүрегіме қадалған дүние болды. Қалай асырап алған? Жаңағы менің өстен әкем мені тәрбиелеген, мен Айнақұл болмам ғой, өстен Айнақұл мені өзінің жаңаға балдызынан, балдыз болғанда ер адам. Қайын, енді әйелінің інісінен асырып алған ғой. Сол енді, сол ғана жаңағы жүректі қалқпаған. А бірақ мен жаңағы асыраған әкеме өмір бақи, міне, 40 жылдан асып кетті, оғысының кеткеніне, оғысы мені маңдайымнан шерткен жоқ. Бір ауыз сөз айтқан жоқ. Соғыстың арқасында мен өзімді өзім бағалап. Жан жараңызды жаздыңыз ғой. Жазғанда енді ол 9-шы сыныпқа дейін оғысы тірі болды, одан кейін қайтыс болып кетті. Әңгіменің үлкені содан кейін басталды. Оғынға дейін білген жоқпын. Кейін сезіне бастадым да, сонда жаңаға өзім кейде іштей өкінем. Әй, әкеме еркелеп жүріп, әкемнің қадірін білмей қалдым ау деп. Сондай бір өкініштер болмаса, деймін де, енді ондай-ондай дүниенің бәрі болады, адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін, жаңағы аналы, ана, енді туған анамның да қадірін білмей қалдым ау, енді сен мені асырауға бердің деп ренжіп жүріп, жаңағы туған анамды ренжіттім ау деген менде өкініш бар. Ал басқа жағынан енді мен өзімді былай қандай жағдайда болсын, жаңағы өзімнің жаңағы етік, жаңағы өздерің айтқандай топ жоғары кетіп қалмай, төмен түсіп кетпей, өзім ана адекватты түрде орташа жағдайда, бір-бірге таспай, кем алмай деген сияқты, сонда өзімді өзім қайрап, осы уақытқа дейін жеткен жайым бар. Енді мысалға кезінде балалық болған шығар, еркелік болған шығар, сол әкемнің жаңағы еркелеткенін түсінбей қалғаным. И жаңа өзімнің жаңағы туған анамның мені дүниеге келдірді ғой, ол сол үшін мен ол кісінің алдында қарызбын ғой деп, мойнымдағы бір қарыз сияқты болып кетті. Енді сондай жағдай болмаса екен, бірақ та мен сондай анамен үйтіп сырласа алмадым. Сондай сырластық, сондай бір-бірімен ұғысу дүние қызыммен болмасыншы деп, сонымен жаңа қызыммен осы уақытқа дейін сырласып, мұңдасып, бір-бірімізге енді қызымсыз жаңаға қадам аттамайтындай жағдайға жететінде болдым ғой. Өз-өзіңді бағаламау, яғни Раббым Алла Тағала сіздің бұл жалған ғұмырда жақсы адам болған кезде, оның ішіне бәрі саятын шығар, иманды адам болды, жан жағыңа шуақ шашу, жан жағыңа жақсылық тілеу, ниетіңді тазалау, қандай жағдай болған кезде ол бұл өмірдің, көңілдердің соғысы екені ақиқат.
ғайбат сөздердің соғыс екені ақиқат, соның бәріне қарамай, Алла сізді қандай осы, мысалы сізге біреу етченді болып келеді, мысалы мен сияқты, я? Бірақ мен өзімді жақсы көрем, десек, патекімді десе. Біреу басқа дегенде сияқты, әркім өз, әркімді Алла тағала талғамында болған кезде, Алла оны қалай етіп жаратқысы келді, соған Алланың сені жаратқан қабылдай алмасаң, о, жаңағы, соны айтып жатты. Мінекі, я, я, түрлі, анаған қарап, анау менен әдемірек, анау менен арық, ананың көзі әдемірек екен, анау менен бай екен, ананың көйлегі керемет жарасымды, маған дым жараспайды, мен не істесем де, мен неге сіз сияқты болмаймын, мен неге нәзік емеспін, мен неге ашуланшақпын, деген сұрақтарды қазіргі таңда көп деген қыз-келіншекте көп қояды. Ашулану, кейбір уақыттарда сабырсыздық таныту, бұл қылмыс емес қой негізінде. Оның орнын толтыруға болады. Осылай өзіне тым көп сұрақты қоятын қыз-келіншектерге не дейміз? Жаңа басында сіз айтып едіңіз ғой, бір сұрақты, иә, жаңағы анасының алдында, сізде айтып отырсыз, ананың алдында бір қарыз болдым ба дегенді. Бұл бастапқыда бейсана түрде жаңағы мені тастады деген өкпеленіш болды. Өкпеленіш жаңағы мен бір нәрсе қарыз боламын ба деген кезде, көп ата-аналар балаларға қалай бар солай қабылдауды, ол қалай бар солай қабылдау, бұл да өнер. Оған үйрену керек. Бірақ ата-аналар көбіне мысалға мынандай нүкте қоятты, баласы мына нүктеде. Сен міндетті түрде мынаған жетуің керексің дейді. Болды. Менің қалағандай бала болуың керексің. Иә, яғни ата-ананың өзінің бір картинасы болады да. Менің балам мынандай болу керек деген сияқты. Бірақ ол картинасы баланың шынайы потенциалы дейді, оған жетпейді. Оның деңгейі емес. Содан сөйтеді тағы, әйгілі футболшы болсын, немесе балерина болсын, өзінің, яғни көп ата-аналардың қателігі өзінің кішкентай кезіндегі армандаған нәрселерін, жете алмаған нәрселерін балалар арқылы шығарғысы келеді, көрдіңіздер ма? Сөйтіп оған баланы не істейді? Жылатып, мен шашыратып, кейін бала өскен кезде өзін жинау үшін мамандарды іздеп жүреді біз сияқты. Сонымен өмір өтіп кетеді. Бақытты болу үшін мен не істеуім керекпін деп жүреді, сонымен өмір өтіп кетеді. Ал әйел туралы айтқым келген кішкене сәл темаға ауытып кеттім, бірақ мен ойлаймын, өте пайдалы деп ойлап отырмын. Әйелдің жаңағы әсіресе біздің менталитет, ислам дініндегі сияқты, әйел инабатты, бір басы кішкене кішірейіп, төмен болуы, қызға қырық үйден тию дегені, өзін-өзін қабылдау, самооценкасы түсіп кетеді дегенге мүлдем қарама-қайшы нәрсе. Неге? Өйткені ең бастысы, бір нәрсеге оралайықшы, біз әйел табиғаты деген нәрсе бар. Яғни табиғаттан берілген қасиеттер ол не? Ол ошақты түтетіп, үйдегі комфортты жасап, бала табу. Ең басты біздің мақсатымыз бұл әлемдегі әйелдердің бәрінің іштегі еркегіне жағдай жасап, бала ұрпақты өмірге алып келіп. Одан кейін барып самореализация. Жанама сұрақ. Бізге самооценкан көтер, үйтпе, сөйтпе, бүйтпе деп психолог мамандар жаңағы псевдо деп айттыңыз. Соны үйретіп қояды. Бірақ дәл қазір бізге актуалды тұрған не нәрсе? Қазақ әйелі ерінің сөзіне қарсы келмей, ері нені қалады, соны орындау дегеніміз самооценканың төмендігі емес қой? Емес. Себебі қараңыздар, біз өзімізге тән адамды жақындатамызды. Что отдаю, что притягиваешь дейді. Сіздің жаныңыз неге толы, сонда ортансыз тартасыз өзіңізге қарай. Яғни, егер сіздің күйеуіңіз сізге ұнамаса, ол күйеуіңіздегі бір мінез құлық емес, ол сіздің ішіңіздегі бір проблема. Сізді раздражать етіп жатқан ең бірінші мәселе. Көріңіздер ма? Екінші мәселе. Сіздің еркеңіз не деседі, сіз оған тидіңіз ғой. Яғни бұл жерде сенім деген нәрсе тұрады. Сенім. Егер сіз оған сенсеңіз, ол сізді кез келген нәрсені алып шығатынына, қамқор болатынына, жақсы көретініне, сіз басыңызды иесіз. Бұл самооценканы түсіру керек емес, яғни бұл да өнер, сол күйеуіңіздің қандай мінезі бар, сол мінезімен қабылдау. Бұл жерде мәселе сізде болып тұр ғой. Мен оған иә деп келіссем, менің жеңілгенім деген сөз. Бұл деген өзіміздің әйелдік табиғатқа қарама-қайшылық қой. Әйелдің табиғатында не жатады? Ұрыспау. Ол мұрская энергия дейді, еркектік энергия, әйелдік энергия қабылдау. Кішкене уақыт араға салу. А дедіме, б деме. Жарайды сіздікі жақсы. Ашу басылғаннан кейін, тамағын бергеннен кейін, жылы сөйлеп,
қалағаныңызды алып аласыз. Мынандай нәрсе бар ғой. Әйел мойын дейді. Бұл даналық. Иә, иә. Әйел мойын дейді. Бас неде тұрады? Мойында тұрады. Еркек бас дейді. Мойын қайда бұрады, бас сонда бұрылады. Сондықтан ақылды да даналы, инабатты ибалы мойын болыңыздар. Бұдан біз не түйеміз? Біздің даладағы, біздің атаңызға айналған аналарымыздың бізге қалдырып кеткен үлгі өнегесі, сонау Айша анамыздан бастап, бізге жақсы адам болуға, өзіңнің қадіріңді, қасиетіңді бағалауда да, жақсы жар болуда да, жарыңның разылығын алу арқылы, Алланың разылығын алуда да, соның өзі жеткілікті екен. Өзіңе деген құрметті де сен солай жаулап аласың. Енді қараңызшы, мынандай жағдай бар. Енді біз бағдарламада андай әсіре қызыл көп сөз айтып, сапырып, бүйтіңдер, сүйтіңдер деуден аулақпыз. Өмірде қалай солай айтқан жұмыс жасайтын, иә. Өйткені біз алыстамауымыз керек біз. Шынайылықтан алыстамау керек біз. Кейде бізде болады. Мынау түрлі мысалы, мынандай көзің қисық, мысалы бір ұсқынсыздау көрінуге, мысалы бір қатты күліп қалды деп өзін өстіп жаба салатын, мысалға мен әдепсіз де көріндім ғой деген сияқты. Қатты күлдім. Иә, енді әрине бізге мұсылман әйелге қатты күлуге болмайды, мысалға ол оның табиғаты. Мысалға, иә, шектеулерді тым көп қою. Енді бірді айтып бірге кетіп жатқан сияқтымыз, бірақ дей тұрғанмен де мынандай. Бізде қазір көп деген нелер бар, блогерлар бар. Әдемі жерде ғана тамақ жейім. Қымбат бағалы ыдыстан ғана мен тамақ жейім. Өйткені мен өзімді қадірлеймін, өзімді бағалаймын. Мен тек қана қымбат салонға барамын. Сенің қай жерің кем? Мен өте қымбат сөмке сатып аламын. Ол құны 10 миллион теңге тұратын. Бірақ өзі ол кредитке ма, бірдеңгеге алып жатыр, иә? Сосын үйінде деген тек қана мен осындай күні бойы ыбырсып жатады ол үй, бірақ дәл сол бір жерін ғана сыпырып қояды да, мен өзім өте тазалықта тұрамын деген сияқты нәрсені көп айтады. Сосын фильтрсіз көрінуге ұялады, бояусыз көрінуге ұялады. Өзін тек жақсы жағынан көрсеткіш біздің блогер кейбір жұлдыздарымызға. Не дейсіздер? Енді бұл жерде подмена дейді, жаңағы комплекстің үлкен-үлкен шынайы көрінісі. Жалпы Инстаграм, әлеуметтік желілер қазір табыс көзі болып кеткен. Көрдіңіздер ма? Бұл жерде сол ар жақта адам қалай қабылдайды бұл ақпаратты деген тұрған ой сана жоқ. Тек қана мен қалай миллион подписчигін жатқызат тұрғызат тамақ ішкізет, көріңіздер ма? Тек қана ақша материалдық тұрғыдан ғана олар жаңағы шабыт алып, мотивация алып отырады, көріңіздер ма? Бұл әрине не істейді? Сананы улайды. Қазіргі таңда мен айтып кеттім, 21-ші ғасырда трендтер өте көп, соның бірі көріну болу емес, шынайы емес. Жақсы, бақытты, әл ауқаты керемет бол көрінеді. Бірақ бұл де, бұл да самооценканың төмендігі, көріңіздер ма? Фильтрсіз өзін түсіре алмау деген, қалай бар солай қабылдамайды өзін. Қабылдамайды. Мен туралы көрермен жаман ойлайды деп ойлайды. Яғни біреудің ой пікірімен реакциясы оған маңыздырақ өзінікінен гөрі. Әжімдерім санап кетеді деп ойлайды. Әрине. Ал өзін бағалайтын, қабылдайтын, сыйлайтын адам әрбір әжімін жақсы көреді, себебі әрбір әжімі ол бақытты өмірінің бір тарихы. Әрине. Бізде өте көп, енді қараңызшы, мысалы бізде мотиваторлар деп айтады. Кейде тіпті өзімде бір жаңа, мен психолог емеспін, бірақ адамдарға бір сәуле шашқым келіп тұрады, оны жасырмаймын, иә? Бір адамға болсын бір жақсы қылық қарай бір өнер адамы өзі сондай әнімен болсын, өнер адамдар бір әдемі киім үлгісімен болсын, иә? Енді көптеген мотиваторлар солай бұнандай болайық, бүйтек сүйтек деп жатады да, бірақ өзі де сонда бір мотивацияға мұқтаж болады, иә? Бұны қалай түсінеміз? Ол біреуге мотиватор болуға қақылы ма? Сіз айтыңызшы. Мен біреуге мотиватор болу, мен ойлаймын, онда өзін өзі алдау ғой ол. Өзін өзі алдап отырып, біреуге де ақыл айтып, алданып отырып. Мұқтаж адам, бірақ басқаларға соны беремін деген. Мен ол өзін өзі алдап, біреуге көмек жасап отырған сияқты. Өзін өзі алдап, біреуге мотивация жасап отыр. Өйткені өзінің жеке басында ол құдай ау неше түрлі проблемалар толып жатыр. Ол пенде болғаннан кейін басында неше түрлі проблемалар бар. А бірақ сөйте тұра, жаңағы сіз айтқандай, жаңағы одан табыс табады, ақша тапқаннан кейін амал жоқ, ары қарай жаңағы тірлігін жасай береді.
Судың кейінмен өмірі, мысалға енді сендер психологсыңдар ғой, психолог өмірі барып көрген емеспін, білмеймін. Өзіме өзім психологпын, жаңағы айтқандай, құрбыларым бар өзің айтқандай, достарым бар. Енді болмай баратса соларға барып, ақылдасып, сөйлесіп, ішімдегі мұңымды шағып, Құдайға шүкір, Аллаға тәубе, құрбыларым бар. Солармен сырласқаннан кейін, ішім тазаланғаннан кейін қайтадан өз қалпыма келемін. Біреудің ойына, пікіріне мұқтаж болмау дегенді самооценкамен қалай бір арнада осы сауалдар тоғыса деген өйткені, мен өзімді жақсы көрем, мен осылай қабылда жасыл көйлікпен, мысалы, тағы да басқа келіспейтін дүниені жасап алады, шашын өріп, болмасам жа, еті бірге деген сияқты. Мен осылай киіндім, мен осылай қабылда деген сияқты мен қоғамдағы жалпы дүниеменен келісу қаншалық. Мысалы, Лапковский деп айтып жатамыз, мысалы, бұл қаншалықты дұрыс, бір қоғамдық көлікте ауаны суықты жақтырмайтын, терезені ашық қойдық, және суықты таза ауаны жақсы көретін екі адам отыр. Қандай ортақ келісімге келу керек деген сияқты нәрсе ғой, мысалы, сіз біреулердің ой пікіріне мұқтаж болдыңыз ба? Сол сізді жүрегіңізді жаралап тастаған кез болды ма? Өз өзіңізге қалай баға бердіңіз? Талай болды ғой. Не істедіңіз әпке? Оны қайсы бірін айтам, қазір есіме түспейді. Бірақ соған қарап, самооценканың деңгейін білуге болады да. Сіз қалай мысалы самооценка? Мен мысалға айтып отырмын ғой, менің өмірлік ұстанымым, менің самооценкам кейде завышены болып кетеді. Бірақ ол да қажет, не үшін қазір айтам. Бірде төмендеп кетеді, бірақ адекватты ұстауға тырысамын. Өйткені самооценкамның бар екені, мен абыройым бар, мен қалай барым, солай өзімді қабылдаймын. Бұл екеуі өте тығыз нәрседе тұрады. Мен құрметтеймін. Мен бірінші орынға әр уақытта өзімді қоямын. Енді әрине бірінші Аллаға тағала, барып өзімді қоямын. Ал отбасыңыз, еріңізді? Жалпы круг самооценки деген бар. Бұл энергетикалық тұрғыдан да, жалпы біз әлемге келген біздің әрқайсымыздың задачамыз бар деген сияқты, миссиямыз бар деген сияқты. Әр адам, мысалға еркек, әйел, еркек өзінің круг ценностында, әйел өзінің круг ценностында бірінші орында тұру керек. Неге? Өйткені бүкіл әлем құршаған орта, біз энергиямен алмасамыз бірін-бірімізбен, қуат аламыз. Тәнімізді нәрлету үшін біз не істейміз? Тамақ ішеміз, тамақтан энергия аламыз, көріңіздер ма? Жанымызды нәрлету үшін біз не істейміз? Бізге жылу керек, махаббат керек, құрмет керек, жақсы қарым-қатынас керек, жақсы сөз керек, көріңіздер ма? Егер сіз өзіңіз соған толмасаңыз, күн бола алмасаңыз, сіз қалай жарқын нұрыңызды шаша аласыз? Сіз қалай махаббатты бере аласыз біреуге? Сондықтан әр уақытта адам өзінен бастау керек. Сіз өзіңіздің жан тәніңіздің қалауын қанағаттанбайынша, тағы да айтам, өмір бақи стрессте жүресіз. Біреудің ой пікіріне тәуелді жүресіз. Біреудің айтқанына сізге деген артып қойған, ата-анаңыздың артып қойған сізге сенімін, қарызына тәуелді болып жүресіз. Анам маған врач болды деген, мен врач боламын. Бірақ мен художник болуды армандаған, мысалы, өзімді сындырып тастадымдағы, біреудің айтқанымен қалауымен жүріп кеттім, дейді, көріңіздер ма? Яғни бұл жерде тәкаппарлық, эгоизм емес. Бұл жерде адекватты. Бірінші өзің толып ал, өйткені адамның жаны бір сосуд дейді. Сен неге толасың, соны бересің адамдарға, дейді. Егер сен өзің жақсы көріп білмесең, Аллаға оны сөйтіп айтқан ғой. Ең бірінші садақаны махаббат өзіңнен баста, дейді. Егер сен махаббаты не екенін білмесең, сен басқаларға бере алмайсың. А махаббат деген не? Махаббат деген служение, дейді. Құлшылық жасау өзіңнен баста, дейді. Қандай айтайын? Сонда ғана сен басқаларға бере аласың. Құлшылық жасау. Махаббат деген құлшылық жасау. Үшінші қайтарып айтайын, махаббат деген құлшылық жасау. Жаратушыңызға. Безусловно. Өзім үйде жүрсем, жақсы болып өзімді әдемі сезінем. Ал басқа жаққа шыққанда өз-өзімді ең төменгі дәрежеге түсіп кетем, не істеуге болады, дейді. Және бір сұрақ, сәлематсіздер, тұрмыстамын. Кішкентайым 4 айлық босанған соң қатты әбіршідім. Толып кеттім, жолдасымнан еш қолдау көрмеймін. Неге өтесіз? Осы уақытқа дейін 6 жыл болды, отбасылы болғаныма боянбадым, өзіме қарамай жүре бердім. Осыған үйренген жолдасым боянсам жараспайды, дейді. Маған көкті ұнайды, оған ұнамаса, маған да ұнамау керек сияқты. Істеген тіршілік қызыл түсті киіп алып көк түсте ойлай берсеңізші. Істеген тіршілігімді бағаламайды, шаршатады, түсінбейді. Қанша негатив, не дейміз?
Енді бұл жерде қараңыздар. Ең бірінші-бірінші айтатын нәрсем, өлімнен басқаның бәрін өзгертуге болады да. Әрине. Сондықтан бәрі сіздің қолыңызда. Мұңаймаңыз. Мен айтам, әр уақытта күліп, ойнап, күлудің өзі бір сауап нәрсе да. Айнаға қарап күніге үш нәрсені айтайын. Ең бірінші, өзіңізді қабылдап үйрену үшін қалаған нәрсеңізді істей беріңізші. Көк жарасады дей ма, а сізге қызыл ұнай ма, қызылды киіңіз. Боянды ма, бояндыңыз ба, ұнамайды деді ма, сіз күнге бояна беріңізші, көзі үйренеді. Үйренеді. Однозначно. Екінші нәрсе, өзіңізді құрметтеу. Қалай оны жасайсыз? Бір техниканы айтып кетейінші. Айтыңызшы. Күнделікті таңертең тұрып, алғыс айтасыз, жазасыз. Кәдімгі алғыс айту күнделігі дейді, книга благодарности дейді. Айнаға қарап өзіңізге айтасыз, бірінші шүкіршілік етіп оянғаныңызға, өзіңді қалай бар солай қабылдау деген бұл. Сіз азанда тұрдыңыз, рахмет айтыңыз. Демалып жатсыз еркін, рахмет айтыңыз. Сұлу әдеміз, рахмет айтыңыз. Ата-анаңыздың тыңдайтын баласы болып жүрсіз ба, соған рахмет айтыңыз. Адамдарды бақытты қылып жүрсіз ба, соған рахмет айтыңыз. Көрдіңіздер ма? Біз өзімізге алғыс айтпаймыз. Шүкіршілік етпейміз. Үшіншісі, өзіңізге қамқорлық жасау, яғни заботьтесь о себе дейді. Тоже бір техникасын айтып кетейін. Айтыңыз. Күніге кешке өтініш, жаңағы алғыс күнделіктің ар жағынан, артқы жағынан арнап өзіңізге бес қасиет жазасыз. Бүгінде сіз не үшін ең мықтысыз? За что вы молодец? Бес нәрсені жазасыз. Мен бүгін үлкен кісіге сеткісін апарып бердім, мен молодецпін. Мен бүгін анама единица салдым, мен молодецпін деген сияқты. Бес нәрсені жазасыз күніге. Сол сіздің самооценкаңыз көтеретін ең мықты техникалардың. Бүгін бесплатный психологтың қасында отырмыз. Менің туған абысыным бар дейді, қайын ағамның көңілінен шыға алмай жүреді. Ұйқыны жақсы көреді, болмайтын әңгімеге көп араласады, ылғи кешігіп жүреді, үйін жинап үлгермей жүреді, әдеміленіп те үлгермейді. Ол кісінің сылбырлығына менің күйеуім де жыны келеді дейді. Сол кісінің самооценкасын қайтып көтерсем болады, құдай ау, аяулым. Абысын үшін жаны шырқырап жатқан алтын жүрегінен айналды. Жанның кеңін ай, жүрегінің кеңін ай, десеңізші. Бұл жерде тағы мен бір айырып айтайыншы. Вот, мысалға, блогерлерге де қатысты, самооценкасы псевдо жоғары адамдар ойлайды екен. Қымбат кейінсем, қымбат машинада жүрсем, қымбат тамақ жесем, мен өзімді жақсы көрем дейді екен. Шыны керек, өзін-өзін шынай жақсы көру адам, сен мынандай кешіріңіз, 150-200 киласында, я как есть өзімді қабылдайым дейді. Сен бірде-бір кітап оқыған жоқсың. Я умная, я люблю себя такой, какая есть дейді. То есть, есть и казаться, да? Понимаете? Яғни өзіңді қабылдау, өзіңді құрметтеу, өзіңді жақсы көру ғой. Өзіңді жақсы көрудің шынайы белгісі істегің келмеген нәрсені істеу. Азанда тұрғың келмей ма? Тұрып барып жүгіру. Өзіңе деген махаббат, өзіңе деген самооценканы көтереді. Көрдіңіздер ма? Яғни кез келген нәрсенің түбінде іс-әрекет жатады. Іс-әрекет еңбек. Өйткені жоғардан ешкім сізге бере салмайды, ешнәрсе. Бірақ бәрі ниеттен басталады. Ол кісіге айтыңыз, еңбек етсін абысын. Ерте тұрсын, айтыла тұрған бір кемшілігі бар. Бұл үлкен кемшілік. Өйткені айтайық, ерте тұрған әйелдің бірі артық, еркектің ырысы артық деген сияқты. Жалпы барлық адамның, ерте тұрған адамның шыны керек, энергиясы толы болады. Бұл да энергия тұрғыдан айтып кетейін. Күн шықпай тұрып, мысалға намаз оқиды, жаңағы зарядка жасайды. Жалпы мысалға шығыс жақтағы ғылымдар не дейді? Біз жеті чакрамыз, ең астыңғысы чакра жерден алу үшін біз азанда күн шықпай тұрып 10 километр жүруіміз керекпіз. Сонда біз өзіміздің тәніміздің энергиясын көтереді екеніміз, көрдіңіздер ма? Сонда ерте тұрған адамның бәрінің энергиясы жоғары болады. Энергиясы жоғары адам ғана потенциалын ашып өмірге пайда алып келе алады, өзіне пайда алып келе алады. Денесі әдемі болады, дені сау болады, көзінен нұр шашылып отырады, аузынан жылы сөз келеді. Не істейді ол сонда? Ол адамзатқа, әлемге жақсылық қана алып келе алады ондай адам, көрдіңіздер ма? Бәрекелді. Ұялшақтықты қалай жеңеміз дейді. Ұятсыз болу мен тым ұялшақ болудың ортасы қандай? Енді ұялшақ, мысалға кішкентай, енді жасөспірім қыз бір, 12-13 жастағы қыз өсіп келе жатыр, иә? Өзінің бір ұнатып қалған жігітін көріп, жаңағы ол бір неге десе ұялып қалады ғой. Ал ұятсыздық деген
сол жігіттің көзінше, енді мысалға аузынан бір жаман сөз шықса, не болмаса бір жағымсыз қылық жасаса, ол ұятсыздық қой. Ол енді жай бер жағын мен былай қазақилап айтқаным ғой. Неше түрлі тұрғыда жаңағы енді біздің заманымыз мынаның дамыған кезінде, интернеттің дамыған кезінде жаңағы өздерің айтқандай, коуч-моуч неше түрлі бәледен жаңағы мынандай жамылып ап әйел мен еркектің қарым қатынасын айтып отырады ғой. Мен ойлаймын, ол ұятсыздық. Ол мұсылманмын деп жаңағы аузына келгенін айтып отыратын, жаңағы ер азамет пен екеуінің арасындағы қарым қатынасты айту деген енді ол ұятсыздық деп есептеймін. Жақсы. Адам ынжық, қорқақ, намыссыз болса, оған ешқандай мотивация әсер етпесе не істейміз? Енді қараңыз, қорқақ, ынжық. Адам ынжық, қорқақ, намыссыз болса. Намыссыз дейді. Енді көріңдер ме, бұл жерде екі жақты да тыңдау керек. Өйткені көбінесе біз бірақ жақты тыңдаймыз да. Мысалы, көп сауалдарменен әйелдері келеді, күйеулері туралы. Ол үшін оның күйеуі бір сондайды, а басқа адамдар үшін ол мүлдем басқаша болып көрінеді. Бұл жерде тағы да айтам, мәселенің бәрі ол әйелдің өзінде болуы мүмкін. Комплекс. Комплекс неполноценности дейді. Көрдіңіздер ме? Өйткені шабыт бере алатын, өзі толы, самооценкасы адекватын әйелдің қасында уақытша жұмыссыз қалған еркектің өзі көтеріліп, оны бағалайтын болады. Бірақ ауырып, жұмыссыз қалып, немесе бір жағдайларменен қолы көрсете алмаған еркекті біздің тек қана қазақтандағы емес, жалпы әйелдер не істейді, қаралап шығады. Сен еркек емессің деп, жерден алып, жерге салып, ол білдей бір ананың бітіп өсірген баласы. Оны қалай түсіріп тастайды, көрдіңіздер ме? Яғни даже мына сөздерді жазғанның өзі мен ойлаймын, бұл ұят нәрсе. Өйткені ол кісінің өзі таңдады бұл адам. Біз егер айтады ғой, мысалға жақсы абырой бар адам, достоинствосы бар адам, ешқашан өзінің жарын, балаларын, туысын, машинасын жамандамайды. Ол өзінің таңдауы. Өзінің сол шыққан ортасы. Сол адамдардан қай жер оның кем. Бұл мәдениет деңгейі деп айтамын. Бұл жаңағы біздің салт-дәстүрден алшақтап кеткен адамдар. Жаңағы ұялшақтық пенен ұятсыздықты да мысалға. Ұялшақтық деген бұл ұяңдылыққа жақын нәрсе, бұдан ұялмау керек. Бұл жақсы нәрсе ғой. Бұл ибалықтың бір сипаты. Бірақ ол кісінің айтып отырғаны менің ойымша, өз ойын пікірін айта алмайтын ортада өзін жаңағы жоғалтатын адам. Яғни сенімсіз ғой өзіне өзі. Жаңа не дейді ғой, неумение себя держать в обществе дейді. Ол скорее всего сондай. Ол бірақ ұялшақтық дейді. Онымен жұмыс жасау керек, бұл да комплекстің бір түрі. Адамның өзгелерден өзін кем санауы, бұл психологиялық тұрғыдан өзін бір зиянлыққа ұшырата ма? Әрине ұшыратады. Бұл жаңа кішкентай кезінен бері келе жатқан, балалық травмадан келе жатқан нәрсе. Әр уақытта біреумен салыстырып өскен бала, ол дәрменсіз, әлсіз, мен махаббатқа лайық емеспін деген сенімсіздікпен өседі. Яғни кез келген жасаған нәрсесі, мысалға ыдыс-аяқ дұрыс жумадың, тамақты дұрыс істемедің, артыңнан жинамадың, сабағыңды дұрыс істемедің деп өзінің қалауы бойынша жасатқан ата-аналардың кесірінен өскен кезде сондай өзіне сенімсіз, қателесуден қорқатын, жетістікке потенциалы целый вагон и тележка болса да, бірақ мына қорқыныш бермей тұрады екен өзіне деген сенімділік. Көрдіңіз ба? Яғни самооценканы көтерудің бірден бір кереметі, сіз ішіңіздегі потенциалыңызды стрессте емес, ләззатта жүріп қолдана аласыз. Жақсы. Жалпы, материалдық тұрғыда, моральдық тұрғыда өзімді өзгелерден кем санайым деген сияқты. Мысалы, кейде болады ғой, қонаққа баруға бір түрлі қымсынады, өйткені ол өзінің құрбысы сияқты, өзінің абысын сияқты, сондай бағалы сыйлықты ол үйге апара алмайды. Ол қолында барын апарады, иә? Олар сияқты емен жарқын күле алмайды, өйткені үйінде балалары кішкене қарны ашыңқырап отыр, иә? Болмаса бір үстіне әдемі бір киім іліп бара алмайды, өйткені оған мүмкіншілігі жоқ. Бұл қаншалықты самооценкасын
төмендетеді. Және сонда ол менде осындай жағдайларым бар деп қонаққа бармау керек па? Әлде осындай бізде енді расын айтқан кезде отбасылық материалдық қиыншылықтарға байланысты көп деген біздің қыз келіншектерімізде ол өзін жақсы көреді. Бірақ оның жағдайын дәл қазір осындай мүшкіл екен көрсетуге қымсынады. Не істейміз? Шыны керек, бұл өте-өте қиын, актуальны дейді сұрақ қазіргі таңда. Мен дұрыс қойып отырсыз. Өте дұрыс, өте керемет қойып отырсыз. Бұны жан жақты қарау керек. Біріншіден. Ол өзін кінәламау үшін, қазаға елі дәл қазір басындағы қиыншылық үшін өзін кінәламай, осының өзінен сытылып, сабырлық етіп шығу. Әдемі көркем сабырмен. Осыған бір кішкентай бір гүлге су құйып жіберейікші. Ең бірінші, сіз аман есенсіз, 12 мүшеңіз сау. Шүкіршілік етіңіздер. Себебі мен енді өзім психолог болғандықтан, қайырымдылық қорын ашқандықтан, былтыр қазан айында қайырымдылық қорын ашып, дамуында халықтар балаларға көмектесіп жатырмыз. Яғни сіздер бұл өмірде сізден басқа, яғни әлем сіздің айналаңызда айналмайды. Мир не крутится вокруг вас. Бұл өмірде сізден де мүшкіл жағдайда өмір сүріп жатқан адамдар бар. Сіз мысалға менің мына киетін киімім жоқ, немесе мына аяқ киімім жоқ деп армандасаңыз, біреулер сол аяқ киім киетін аяғым болса екен деп армандайды. Құндылықтарды өзгерту керек. Көп талап қоймаңыздар. Айтып отырмын, 12 мүшеңіз сау, басыңызда баспанаңыз бар, жарыңыз бар, балаларыңыз бар, шүкіршілік етіп үйреніңіздер. Әрі қарай сол кез келген Аллах тағалам қиыншылықты сынақты сүйген құлына береді дейді. Сынақ деген бұл анау мысалға бриллиантты шығару үшін, әшекей тасты жасау үшін қаншалықты температурадан, сынақтардан өтеді, көріңіздер ме? Сол сияқты адам да сынақтан өткен сайын ол міндетті түрде бір жоғарғы деңгейге көтеріліп даму үстінде болады. Яғни егер қазіргі таңда сіздің өміріңіз қиыншылыққа толы болса, кез келген қараңғы түн күн шығардың алдында болады дейді. Соны ұмытпаңыздар. Тірі адам тіршілігін жасайды дейді. Осы жағдайда сіз не үшін берілді деп жазырмаңыздар. Керісінше, мен осы жағдайды пайдаланып, қалай сәрекет жасап, өзімді, балаларымды, отбасымды алып шығалам осы жағдайдан деп соған фокус қойыңызшы. Кітаптар оқыңыздар. Қазіргі таңда бақыт отбасы мен енді бақыт отбасы деген біздің елде көп деген бағдарламалар бар. Яғни, мысалға 60-70 мыңдық курстарды сіздер тегін өтіп, өзіңізге жұмыс таба аласыз. Істейм деген, болам деген, үйренем деген, яғни бақытты болам деген адамға көп жағдай берілген қазіргі таңда. Менің дағы айтатын сүйікті фразам бар, орысша. Нам легче всем страдать, чем бороться за счастье. Адам табиғаты деген, қайғыр бақытсыз болуды жақсы көреді. Керісінше, жылап, анауандай, мынауандай, мемлекет жаман, мен отбасым жаман деген сияқты. Атана маңында оқу бермеді, мені кейу мұңбаған болып шықты деген сияқты. Оның орына керісінше, сен өзіңменен жұмыс жасап, жаңағы күнделік тарынап, арман мақсатында айқындап, соған күніге жұмыс жасасам, сенің фокусыңда өзіңнің самооценканы көтеру үшін соған бағытталар еді. Сен жоқ, біреуге жаңағы жалып жасауменен ақ энергияң бәрін кетіп жатыр, көрдіңіздер ма? Жаңа бізге бір телефон қоңырау келген еді. Бүгін бізде телефон қоңырауында бір техникалық ақаулықтар болып тұрған сияқты. Дей тұрғанмен біздің бағдарламамыз өте қызықты болып жатыр деп есептеймін. Бізге келген телефон қоңырауында мынадай мағынада екен. Күйеуім еріншек, жақсы сапалы, мықты елге көрінетін, мүмкін бір жаңағы билік шығар, басқа шығар, сондай жұмысқа бар десе, комплекс жаңағы бар. Неполноценности. Мен оны істей алмайым, ұят қой деген сияқты. Күйеуі көп, жалқау, жақсы жұмысқа бар десе, бармайды, анан істесе, істемейді. Осындай күйеуге оның өзінің самооценкасын көтеру үшін не істеуім керек деп бір келіншек хабарласқан екен. Енді айтып отырмын ғой, жаңағы мына сіңілімде айтқан дүниесінің бәрін, жаңағы айтылған дүниені қайтадан айтуға тура келеді, жаңағы айтып отырған келіншекке. Өйткені көп нәрсе, жаңағы өздерің айтқандай, үйдің жаңағы хозяйка дейді ғой,
үйдегі әйелге көп байланысты. Жарына деген сүйіспеншілігі, жарына деген өзінің жаңағы сырласуы, ақылдасуы, тыңдата білуі, қарата білуі жолдасын. Демек, әлде ана келіншек көп жұмыс істеу керек, ана күйеуіне миына санасына жеткізу үшін көп нәрсе жаңағы айтылған дүниенің бәрін жасау керек сияқты. Оны мен сүйіп бүйте ғой деп айта алмаймын. Тек қана оның миына жетті. Төргі сүйру мен көргі сүйру деген әңгіме бар ғой. Ол әйел өзі белгілі деңгейде ақылды болса, жаңағы айтып отқан дүниенің бәрі бойында сол қасиеттің бәрі бар болса, ол түбінде ол күйеуі жарып шығатыны анық. Ол бірінші өзінің самооценкасын көтеру керек сияқты ана әйелдің. Содан кейін барып ол күйеуімен жақсы жұмыс істейді. Күйеуі сенімділік. Бұл жерде екі түрлі нәрсе бар да. Біріншісі, әйел мүмкін күйеуінің қабілеттерін асыра ойлап жатыр да. Мүмкін ол жаңағы мансап қуатын жұмысқа жасауға қабілеттер жоқ шығар. Ол кісіге айтатын менің кішкентай ғана бір кеңесім бар. Сен неге ана жұмысқа шықпайсың деудің орнына, жаным, сен сол жұмысқа шығу үшін мен саған не істеп көмектесе аламын? Что мы можем сделать для того, чтобы ты пошел там работал, деңізші? Может быть, тебе нужно пройти какие-то курсы? Мүмкін бір біліктілікті көтеретін бір курстарға баруын керексің ба? Давай соған барып көрек. Соны бітірген екен сертификат алып, мүмкін аняқа резюменін жібереміз ба? Мен не істей аламын деп сұрақ қойыңызшы керісінше. Сосын хабарласып айтыңыз, мүлден басқаша реакция болады күйеуіңізде. Күйеуіңіз сізден қолдауды көреді. Сонда ода шабыт пайда болады. А қазіргі таңда сіз оны только критиковать етіватсыз, сіз оны басып таставатсыз, жаншып таставатсыз. Еркекке өте қиын жұмыссыз болу. Еркекке өте қиын жаңағы еркектік міндетін жасай алмау. Бірақ еркектер бізден айрықша олар эмоцияларын көрсете алмайды. Егер үндемей жүрген еркек, ол не значит, он не переживает. Біз оны түсінбейміз. Жақсы, бәрекелді. Біздің бағдарламамыздың бітуіне 2-ақ минут, яғни 1 минут қалған екен. Осы 1 минуттың ішіне бір тағдырды жақсы өмір сүруге баулайтындай бір жақсы септігі тиген шығар деп ойлаймыз. Жақсы бір сөздеріңізді айтып, сіздің септігіңіз тиген шығар. Бір-бір ауыз жылы лебіздеріңізбен эфирімізді тәмамдайық. Құрметті асыл жанды, ерекше тұлғалы, қарагөз қыздар, қыз келіншектер, қарындастар, әпкелер, апалар. Ең бірінші өздеріңіздің жан, тән қалауларыңызды ала біліңіздер, өздеріңізді тыңдай біліңіздер, қабылдай біліңіздер. Құрмет қошеметті бірінші өздеріңізге жасаңыздар. Өздеріңізді жақсы көріңіздер. Сонда сіздер толасыздар, және басқаларға да сол махаббатты сіздер бере аласыздар. Мен сіздерге сенемін. Барлық нәрсе өз қолдарыңызда. Бақытты өз қолдарыңызбен жасай аласыздар. Құрметті біздің қазақтың қыз келіншектері. Бүгінгі айтылған дүниеден шынымен де кішкене де ғана бір адам болса да, бір келіншек, бір қыз болса да, кішкене өзіне сенімділік пайда болса, онда бүгінгі хабардың бекер болмағаны. Сіздердің әр уақытта өздеріңізді өздеріңіз бағалай біліп, өздеріңізге өздеріңіздің сенімділіктеріңіз бәрекелді болса, Алладан сіздерден Алла разы болсын. Алла сізді сүйіп жаратқан. Сізді сүйіп жаратқанда сіз неге өзіңізді сүйе алмайсыз? Құрметтеуді өзіңізден бастаңыз, өзгеге де құрмет көрсетесіз. Адамда жақсы қасиет болмаса, оған бақ та бақыт та қонбайды. Бақ та бақытқа өзіңізге байланысты. Сіз жақсы адамсыз. Келесі эфирде жүздескенше, эфирде аман сау болайық.